Бүгін сіздермен өзімізді тексеруге арналған тапсырмаларды орындайтын боламыз. Бірінші, білу. Біз тік бұрышты параллелепипедтің жазбасын қалай жасауға болатынын, білеміз. Тік бұрышты параллелепипедтің жазбасын әзірле дейді. Ол үшін алдыңғы тақырып өткендей A, B, C, D, E, F деп осы жазбасын әзірлеп, дәл осыны қиып, параллелепипед етіп жасасақ болады. Жазбасын әзірлеу, яғни кез келген бір әріппен белгілеу шығу. Осының орнына сіздер сан қойсаңыздар да болады. Түсіну. Текшенің орналасуындағы өзгерісін қалай атауға болатынын түсінемін. Алдарында ойын текшесінің суретімен оның жазбасы берілген. Мынау жазбасы, мынау текшенің суреті. Енді қарамыз, мына суретке қарап, текшенің астыңғы жағында қайсысы, бүйір жағында қайсы, артқы бүйір жағында қанша дөңгелек барын қарастырайық. Мына жерде қараңыздар, 2 алдына, 4 төбесіне, 1 жанына, 6 сол бүйір жағына, оң бүйір жағына 1 түсіп тұр. Артқы, яғни 2-ге қарама қарсы 5 орналасып тұр екен. Үстіңгі жағында төбесіне 4 орналасып тұр екен. Сонда текшенің астыңғы жағында 3, бүйір жағында 6, артқы бүйір жағында 5 дөңгелек бар екен. Қолданайық. Мына жерде бізге параллелепипедтің жазбасы берілген. Яғни нүктелер атауымен, нүкте атауларымен берілген. Және осыған атауын жазайық, бірдейлерін жазып шығайық. Және тік бұрыштардың нешеу екенін анықтайық. Бұл жерде бізде F, K, L, E бірдей және D, O, P, R бірдей, екеуінің көлемі бірдей. Және A, B, C, D және E, L, O, T бірдей. Және D, E, T, S бірдей. L, M, N, O бірдей. Және бұл жерде 6 тік 4 бұрыш бар екен. Яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6 тік 4 бұрыш бар екен. Көшіріп жазып алыңыздар. 5-ші талдайық. Текшелердің қайсысы жазбаға сәйкес келетінін тап және дәлелде деп тұр. Мына бізде жазбасы. Енді қарайық. Мына жерде суретінде жазбасында текшенің жоғарғы жағында қызыл, астыңғы жағында қызыл, ақ және сұр түс болу керек. Мына жерде қызыл айналып кеткен, яғни бұл жерде біздің жауабы бірінші текше болады екен. Жинақтау. Текшенің суреті бойынша жазбаның әр жағынан нүктелердің суретін сала аламын дейді. Мына жерде текшелер берілген. Осы текшелердің орналасу реті бойынша жазбаға нүктелерді қояйық. Бірінші ортасында міне 6-шы нүкте табанында орналасқан. Бір бүйірінде 3, бір бүйірінде 4 орналасқан. Сол жақ бүйірінде 2. Қарама қарсы 5 және төбесінде 1 орналасқан екен. Жазып алыңыздар. Бағалау. Мына жерде Талғат текшенің асты мен үстін таңдап алды. Астында қандай түс болуы тиіс екендігін анықтайық. Мына жерде
қанық фиолетовый түс, көк түс, фиолетовый, сарғыш, сары, жасыл және қызыл түстер берілген. Негізінен үстінде көк түс болады, және фиолетовый түсіміз болады, және жасыл түсіміз болу керек. Яғни ена жасылымыз мұнда келеді. Сарымыз астына барады, және ашық сарымыз астына барады, және қызылымыз астына барады екен. Бұл жерде мұна жекеуі орын алмасқан. Көшіріп алыңыздар. Балалар, зер салып тыңдағандарыңызға рахмет. Өздеріңіз көшіріп және өздеріңіздің шығарған нәтижелеріңізбен тексеріп шығыңыздар. Сау болыңыздар, балалар.